Қалай ойлайсың, бұл не? Не үшін қолданылады? Мына кішкене оқтауға ұқсайды. Ол пышақ емес. Тағы да не үшін деп ойлайсың? Мына сүт ашыту үшін. Сүтті ашыту үшін бе? Нан илеу үшін, оқтау жоқ болған соң, осыны қолынан жасап, өздері жасаған. Менің ойымша, бұны бұрынғы адамдар қолданған. Қалай ойлайсың, бұл не? Не үшін қолданады? Менің ойымша, бұл оқтау. Менің ойымша, бұл ежелгі арақ. Қалай ойлайсың, бұл не? Мынау, мен мынаны ойлаймын, мынау мынаумен астын жаңағы бір ұратын сияқты болады мынандай. Солай. Солай деп ойлаймын. Майды немесе Иә. сүтті сапыру ғой деп ойлайсың, иә? Иә. Ал мынаны Мынау мен, болса? Ал мынаны мен ойлаймын, ол ойыншық сияқты, мынандай Музыкалық иә, аспап, иә? Музыкалық аспап.